Биыл Қазагро холдингі жалпы көлемі 50 миллиард теңгені құрайтын 75 инвестициялық жобаны іске қосуды жоспарлап отыр. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде ұлттық басқарушы холдинг басқарма төрағасының міндетін атқарушы Дәуре Махажанов мәлімдеді. Бұған дейін Қазагро жалпы құны 300 миллиард теңгеден астам қаржыға 506 жобаны қаржыландырған болатын. Оның тең жартысы бүгінде 70% өндірістік қуаттылыққа шықты. Нәтижесінде 16 мыңға жуық жұмыс орындары құрылды. Инвестициялық жобаларды іске шетелден әкелінетін құс етін 17%, сүт импортын 9% дейін төмендетті. Сонымен қатар көкөніс сақтайтын қоймалардың саны артты, ал ұлттық қордан бөлінген қаржыға жүзеге асыратын инвестициялық жобалардың саны бекітілді. 2009 году из национального фонда Республики Казахстан было выделено 2009 жылы ұлттық қордан 15 жылға 120 миллиард теңге бөлінген болатын. Біз басымдық берілген 14 сала бойынша 219 жобаны мақұлдадық. Жобалардың 30% жеке бизнес тарапынан қаржыландырылады. Бұл кәсіпорындарды іске қосу 8 мыңнан астам қосымша жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік бермек.